Тобыл өңіріндегі элеваторларда кезек күткен көлік көп. Жүргізушілер мәшінесіне тиелген астықты өткізу үшін тәуліктеп тұруға мәжбір. Биыл бидайдың сапасы төмен. Элеваторларға келіп түскен астықтың 80% 4-5 сұрыпқа жатқызылған. Яғни ұн тартуға жарамсыз. Соған қарамастан шаруалар өнімді сақтап қалудың қам қарекетімен жүр. Ал оны кептіріп, ылғалын тиісті мөлшерге жеткізу үшін қыруар уақыт қажет. Сағат онда келдім, содан бері тұрмын. Әлі кірген жоқ. Көбісі едіп, мені саламайды. Өткені 5-ші класс, көбісі не классы келеді. Кейде күнде бір рейс емес, бір рейс істелмаймыз да, тұрып қаламыз да. Диірмендер тікелей алқаптан тасылатын бидайды қабылдамайды, сондықтан ауыртпалық элеваторларға түсіп жатыр. Облыста 37 астық қабылды пункті бар, олар күні-түні жұмыс істеуде. Жалпы сыйымдылығы 3 миллион тонна. Күніне 500 тоннадай кептіреміз. Қазіргі таңда 12 мың влажный келіп тұр. Сол 12 мыңның жартысынан көбін кептірдік. Әрі қарай жұмыс көп. Себебі бірнеше этаптан тұрады. Бір этаптан 25-тен 14-ке дейін сүру қиын. Себепті 3-4-5 этаппен кептіреміз.